Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Мемлекеттік қызметкерлер күніне орай үздік мамандар марапатталды. Ауыл шаруашылығын еселендіру жайында республикалық конференция Кеншілер қаласында ұйымдастырылды. Теректердің мамықтары қандай зиян әкелуде? Маусым айы басталғалы осы орайда 12 өрт оқиғасы тіркеліпті. Қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымына кірді. Ұйымға ену үрдісі осыдан 19 жыл бұрын бастау алып, кеше ғана келіссөздер сәтті аяқталды. Еліміздің экономикалық өрлеуіне, жаңғыруына, бәсекеге қабілеттілігі үшін дүниежүзілік сауда ұйымына мүше болу маңызды, деді елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Бұйыртса, іркіліссіз халықаралық сауда саттыққа мүмкіндік туды. 19 жыл тапжылмай еткен еңбекте ақталар күн алыс емес, деді Назарбаев. Енді жыл соңына қарай ұйымға мүше елдердің тауарлары Қазақстанға ағыла бастамақ. Осы орайда президент кәсіпкерлерді бәсекеге қабілетті болуға шақырды. Дүниежүзілік сауда ұйымына мүше болу біздің экономикамызды жаңа көкжиектерге бастады. Кәсіпорындарымыздың шетел нарықтарына шығуын қамтамасыз етеді. Ал тұтынушылар үшін тауарлар мен қызметтердің кең ауқымына таңдау жасауға жол ашады. Бүгінде сауда саттығымыздың 90% дүниежүзілік сауда ұйымына мүше елдерге тиесілі. Қазақстан шетелдік инвесторлар мен серіктестер үшін бұрынғыдан да тартымды бола түседі. Жаңа өндірістер менен жұмыс орындарын ашуға мүмкіндіктер ашылады. Мемлекеттік қызметкерлер мерекесі қарсаңында облыстық әкімдікте салтанатты жиын өтті. Аймақ басшысы еліміздің өркендеу жолында елеулі еңбек етіп жүрген бірқатар қызметкерді құрмет грамоталарымен марапаттады. Жиын еркін түрде өтті. Мемлекеттік қызметтің ардагерлері еңбек жолындағы қиындықтарды еске түсіріп, жастармен тәжірибе бөлісті. Мемлекеттік қызметкерлердің кәсіби мерекесіне орай ұйымдастырылған жиынға сала ардагерлері облыстық аудандық әкімшіліктердің өкілдері шақыртылыпты. Аймақ басшысы өз сөзінде ел президентінің заман талабына сай мемлекеттік қызмет жүйесін құруға ерекше көңіл аударып отырғандығын айтты. Әрине осы залда отырған біраз жыл осы мемлекеттік қызметте жұмыс істеп жатқан ардагерлеріміз бар. Қазір олардың артынан, біздің артымыздан келе жатқан жастарымыз бар. Осы жұмысқа қосылып жатқан, жаңа бастап жатқан өздері жұмыстарын. Сол сондықтан баршаңызды осы шын жүректен күнмен құттықтағым келеді. Мерекелік жиын марапатсыз өтпеді. Бұл жолы облыстық тілдерді дамыту басқармасы мен экономика және қаржы, жер қатынастары бөлімдерінің басшылары үздік мемлекеттік қызметші төсбелгілерін иеленді. Біз қызмет еткен тәуелсіздіктің алғашқы жылдары жағдай қиын еді. Барлық аймақтарда мәдениет үйлері, емханалар мен балабақшалар жабылып жатты. Дегенмен біз сол кезде де денсаулық сақтау саласын мәдениет пен өнерді сақтап қалдық. Жиын барысында аймақтың экономикалық әлеуетін дамуына өз үлестерін қосып жүрген бірқатар мемлекеттік қызметкерлер облыс әкімінің құрмет грамотасы мен алғыс хаттарымен марапатталды. Сондай-ақ кездесуге қатысқан жас мамандарға үлкен сенім артылатындығы айтылып, халыққа адал қызмет ету керектігі ескертілді. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тақырып жалғасында мемлекеттік қызметкерлер күніне орай үздік мамандар марапатталды. Өңірдегі барлық қызметкерлердің басын қосқан форумға ардагерлер де қатысты. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев мемлекеттік қызметкерлерге назар аудару, жұмысқа ынталандыру, талапты күшейту сынды бірқатар тапсырмалар айтқан болатын. Сол мақсатта мереке қарсаңында бар өмірін тек үкіметтік істерге жұмсаған жастар мен ардагерлер бас қосып, кім үздікті анықтады. Жылда өтетін форумға өңіріміздің шет-шетінен келген қызметкерлер бір-бірін құттықтап жатты. Бүгінгі еліміздің егемендігін әрмен қарай нығайтып, бүкіл жан-жақты қай жанымыздың мемлекеттік қызметтің жоғары сатыға көтерілуіне еңбек етіп жатырсыздар, сол еңбектеріңізге табыс тілеймін. Елбасының тағы бір көтерген мәселесі мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы болатын. Яғни әр маман өз шеберлігіне қарай үстем ақалуы тиіс. Бірақ кез келген кәсіпті дізгіндеген әр азаматқа жұмысына деген сүйіспеншілік жетіспейді, дейді ұйымдастырушылар. Сондықтан да жастарды осы кезден отанын сүюге, патриот болуға шақырамыз, дейді. Ең алғаш рет келіп отқан мемлекеттік қызметке келіп отқан үміткерлерді біріншіден төмендегі лауазымдардан бастау, сол арқылы олардың тәжірибесін, білімін күшейту,
сол арқылы бір кәсіби мемлекеттік аппаратты құру. Мерекеге орай болашақ мамандар арасында эссе жазудан да сайыс ұйымдастырылған еді. Мен сатылмаймын тақырыбында сынға түскен қатысушылардың бір қатары бүгін марапатқа ие болды. Сонымен қатар зейнет жасына дейін отанына талмай қызмет жасаған ардагерлер де назардан тыс қалған жоқ. Арнайы қонақ болған олардың құшақтары гүлге толып, кеуделеріне күйіспелге тағылды. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермен, алда шағын жарнамалық үзіліс біздің арнамен бірге болдыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Бүгін елімізде тәртіп сақшыларының кәсіби мерекесі аталып өтуде. Осы күнге орай облысымыздың ішкі істер департаментінің полицейлері мерекелік шара өткізіп, ерлікпен қаза тапқан қызметкерлерді еске алды. Шара департамент алдында қызмет барысында қаза тапқан тәртіп сақшыларына арналған мемориалдық тақтаға гүл шоқтарын қоюдан басталды. Мәжіліс залында жалғасын тапқан концерттік бағдарламада департамент бастығы Мергенбай Жапаров келген қонақтар мен полиция қызметкерлерін құттықтады. Ашық аспан, бейбіт өмір, еліміздің күш қуатын дамытатын еселі еңбектеріңізді табыс болсын деп тілеймін. Шара барысында алдыңғы шептен көрінген бірқатар қызметкерлер ішкі істер министрлігі, облыс әкімінің және департамент бастығының алғыс хаттарына ие болды. 10-14-і ішкі істер министрінің бұйрығымен, 4-е облыс әкімінің шешімімен марапатталса, қызметте қол жеткізген жетістіктер үшін департамент басшысының бұйрығымен 700-ге жуық полиция қызметкері марапатталды. Сондай-ақ сахна төріне қызмет барысында қаза тапқан қызметкерлердің жақындары шақырылып, бағалы сыйлықтар табыс етілді. Ғалым Жұмабеков әкесінен небары 8 жас айырылған екен. Бүгінде ол әкесінің ерліктері жайлы мақтанышпен айтады. Әкем сияқты өз борышымды атқарғым келеді. Адамды қорғап, Қазақстан елінің тыныштығын сақтағым келеді. Шарада қызмет барысында қаза тапқан қызметкерлердің құрметіне жазылған ерлік дастан атты әннің тұсауы кесілді. Сөзін оңтүстік шығыс полиция бөлімінің ювеналды полиция тобының инспекторы Қуаныш Медеубаев жазған. Әнге бейнеклипте түсіріліпті. Ажар Молдашева, Исламбек Успан, Бахтияр Успан, бірінші Қараған телеарнасы. Облыс әкімдігінде жол жүру қауіпсіздігінің соңғы 5 айдағы көрсеткіші қорытланды. Өкінішті, нәтижелер төмендеудің орнына біршама жоғарылаған. Мамандардың пікірінше, көлікті мас күйде жүргізу және жылдамдықты арттыру бүгінгі көрсеткіштердің жоғарылауына себеп болып отыр. Тақырыпты тілші тарқатады. Орташа және күрделі жөндеу жұмыстарына байланысты қаладағы бірқатар көлік жолдары жабылған. Осыған байланысты көлік қозғалыстарының қатынасы қиындап, қозғалыс бағыттары айналма жол арқылы өтуде. Соңғы 5 айлық көрсеткіш бойынша қаламызда 54 апатты жол көлік оқиғалары тіркелген. Жаға ұстатар фактілердің азаймай отырғанын статистикалық көрсеткіштер дәлелдеп отыр. Жол көлік апаттары ең көп орын алған аудандар Бұқар жау мен Нұра аудандары болып отыр. Талдау қорытындылары көрсеткенде жол жүру ережелерін бұзушылардың 37% жаяу жүргіншілер жолын қиып өткен. Автокөліктердің бір-біріне жол бермей нәтижесінде 80 жол көлік апаты орын алған. Көлік жылдамдығын арттыру апатты оқиғалардың басты себебі. Жыл басынан бері соңғы 5 айдың ішінде 76 жол көлік оқиғасы орын алған. Әкімшілік полиция өкілдері жүргізген жұмыстарға қарамастан, жылдамдықты арттыру ережесін бұзған жүргізушілер азаймай отыр. 5 айдағы көрсеткіш 13%-дан асыпты. Жүргізушілер жол бойындағы арнайы белгілерге назар аудармағандықтан көрсеткіштер саны көбеюде. Ағымдағы жылдың көрсеткіштері өткен жылдың 5 айлық көрсеткішімен салыстырсақ, жол көлік оқиғалары 25%, жол көлік апатынан қайтыс болғандар 35%, жарақат алғандар 20% артқан. Республикалық маңызы бар жолдардағы жол көлік оқиғаларының орын алу негізгі факторы жүргізушілердің жылдамдықты арттырулары болып отыр. Апатты жағдайлардың ең басты себептері көлікті мас күйде жүргізу, немесе рөлде келе жатып қалғып кету. Жол көлік апаттарының алдын алудағы кешенді жұмыстарда жүргізілуде. Жылдық жоспар бойынша 126 мың шаршы метр жолдың шұңқырларын жөндеу жұмыстары сәуір айынан бері жүргізілуде. Жүргізушіге алда жаяу жүргіншілер жолы бар екенін ескерту үшін арнайы белгілер де орнатылмақ. Көктемгі су тасқынынан кейін жолдардағы шаңқырлар да көбейді. Осыған байланысты жолды қалыпқа келтіру үшін қосымша қаражат сұралды. Алдағы уақытта 300 миллион теңге жол бойындағы ақауларды жоюға жұмсалады.
Республикалық маңызы бар жолдардағы біздің қаламыз бойынша үлесінде 6 медициналық құтқару пункттер жұмыс жасайды. Олар Қарағанды, Сарышыған бағытында орналасқан, Ақсу, Айулы, Ақшатау, Балқаш, Сарышыған, Жезқазған өңіріне қарайтын Ақтыбек және Қарқаралы ауданына қарасты Матақ елді мекендерінде аталмыш пункттер жұмыс жасауда. Пункте дәрігер, медбике, фельдшер, құтқару тобы бар. Жүргізушілерге жолда қауіпті бұрылыстар мен жөндеу жұмыстарын ескерту үшін арнайы тақташылар орнатылған. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ауыл шаруашылығын несиелендіру жайында республикалық конференция Кеншілер қаласында ұйымдастырылды. Шара аясында шаруа қожалықтарының қатысуымен несие серіктестіктерін құру және тауар өндірушілерге республикалық бюджеттен қаржылай көмек беру мәселелері қарастырылды. Қазіргі таңда еліміздегі 160 ауданның 152-сінде кредиттік серіктестік бар. Конференция кредиттік серіктестіктердің даму жай-күйімен перспективалар атты тақырыпта өткізілді. Кредит серіктестігі 2001 жылдың аграрлы несие корпорациясы акционерлік қоғам арқылы мемлекеттің қолдауымен құрылған. Шаруашылықтарды төмен пайызды несиемен қамтамасыз ету мақсатында серіктестік филиалдарды ауылдық жерлерде де жасақталды. Жиын барысында ауыл шаруашылық өнімін өндірудегі түрлі түйткілдер талқыланды. Қазақстанның фермерлер одағы, Қазақстан бойынша бүкіл облыстарда өзіміздің филиалымыз бар, ауданда филиалымыз бар. Біздің міндетіміз жаңағы шағын орта бизнестің құқықтарын қорғау. Басқа министерстволарға сұрақтары, проблемалары болатын болса, біз міндетті түрде протоколировать етіп, ол кісілерге жеткізу біздің міндет. Елімізде кредиттік бірлестіктер құрылғаннан бері 13-14 жылдың ішінде республикалық бюджеттен 144 миллиард теңгеге жуық несиені 31 мың шаруа қожалығы егерген. Бүгінде 171 мың серіктестік 11 мыңнан астам тауар өндірушінің басын қосып отыр. Қауымдастықтың қолдауымен барлық облыстарда 10 күндік фермерлерді оқыту курсы ұйымдастырылды. 2020 жылдың бағдарламасы бойынша тікелей несие алу тоқтатылып, мемлекет жаңаша механизмін ұсынуда. Субсидия беру. Демек жаңағы алатын кредиттердің сыйақысын жартылай мемлекет өтейді. Егер де тауар өндіруші 14% алатын болса, соның 7% мемлекет төлейді, 7% ғана тауар өндіруші төлейді. Қарағанды облысынан бастап 10 күндік курстарды өткізді. 11 облыста бүгінгі күнге дейін осы курстар біткеннен кейін облыста конференция өтті. Қазіргі кезде бүгін міне Қарағандыға кезек келіп отыр. Конференцияның мақсаты барлық мәселелерді тереңнен пысықтап шешу жолдарын іздеу, несие серіктестіктерінің жұмысын жаңа механизмін ойлап табу. Сонымен қатар арнайы кооперативтік ауыл шаруашылығы банкін құру жоспарланған, дейді қауымдастық өкілдері. Айжарқын Сисен, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теректердің гүлденуінен қаламызды мамық басып кетті. Осының салдарынан облысымызда өрт жиілеп, аллергиямен ауыратын адам сандары күннен күнге артуда. Маусым айы басталғалы қаламызда 12 өрт оқиғасы тіркелген. Негізгі себептері мамықта әдейі өртейтін балалар мен ересек адамдар болып табылады. Жаз басталғалы мамық мәселесі басты проблемалардың бірі болып отыр. Олардың гүлденген уақытынан бастап, қаламызда бір талай өрт оқиғалар тіркеліпті. Балалардың тентектіктерінен өрт тез өршіп, салдарында күтпеген жағдайға әкеп соғады екен. Балаларыңызға қараса екен дейміз, өйткені жаңағы пухтың өртенуіне байланысты көп жағдайлар балалардан шығып жатады. Балалар қызық көріп сіріңке тұтатады. Тіпті бізде көптеген үлкен тұрғындардың өзі, ақыл есі түзу тұрғындардың өзі көбінесе темекі тартады да, темекінің тұқылын жерге тастай салады да, жаңа пухты тұтатып жатады. Қаламызды басып кеткен мамықтар адамдарға аллергияға әсер беріп те жатыр. Көп жағдайда көздің қызаруы мен түшкірулер адамды қажытады. Осындай кезде олар бірден дәрігерге көрінеді, немесе өздері емделеді. Нөмір бірінші емханадағы аллерголог маман Марина Терентьева терек мамықтарының қауіпті екенін ескертуде. Оның сөзінше полиноз деп аталатын аллергия ауруы адам өміріне қауіпті екен. Уақытында емдемесе асқынып кетуі мүмкін. Если не своевременно будет поставлен диагноз, не своевременно будет назначено обследование, неправильно назначено лечение, то состояние больного может ухудшиться. Например, от полиноза до круглогодичного аллергического ринита, от круглогодичного аллергического ринита до бронхиальной астмы. Ағаштарды аралап алып тастау дұрыс болмағанымен мамық мәселесі қала тұрғындарын әлі де алаңдатуда. Ажар Молдашева, Айдын Жақан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қарағанды қаласында ұлы жеңістің 70 жылдығына арналған парашют спорта біріншілігінің ашылуы өтті. 30-дан астам спорт сүйер қауым жерге түсу дәлдігін нақтылау бойынша үздіктер қатарынан көрінуге тырысты.
Тарихи оқиғалар мен қиын-қыстау кезеңдерге қарамастан Қарағанды облысында парашют спорты өз маңызын жоғалтқан емес. Болашақ ұрпақты және еліміздегі жетекші спортшы мамандарды тәрбиелеуде де парашют спортына қызығушылық арта түскен. Тіпті ұлттық құраманың үштен бірі Қарағанды облысының парашютистерінен жасақталған. Облысымызда өткен біріншілікте Балқаш қаласынан әскер, әскери патриоттық клуб мүшелері жарысқа тың дайындықпен келген. В Казахстане это сейчас вот стали чуть-чуть. Қазір Қазақстанда бұған сәлде болса көңіл бөлініп жатыр. Біз әкімшіліктің қолдауымен жұмыс жасап жатырмыз. Балқаш қаласының әкімшілігі бізді қаржыландырып отырады. Әрине үлкен сома болмаса да соған рахмет айтамыз. Балқаш қаласындағы біздің ісімізге қызығушылық танытқан барлық құрылымдар мен жұмыстар жүргіземіз. Балқаш қаласында жаттығу ұшақтары жоқтың қасы, сондықтан да өзге авиакомпаниялармен келіссөз жасауға тура келеді. Ал біздің қаламызда арнайы жаттығу ұшақтары да бар. Бірақ қала әкімшілігі жарысты ұйымдастыруға ғана көмектеседі. Ал дайындық жұмыстарына парашютшілер араласпайды. Жасөспірімдер спорттың осы түрін меңгеру үшін өз қалталарынан қаражат шығарады. Аспаннан жерге қарай қолдайлау үшін 15 мың теңге төлеу керек. Бұл бағаны кез келгеннің қалтасы көтере бермейді. Ал оларға демеушілерді іздеп табу да қиын. Қала бойынша тек бір ғана демеуші бар. Ол КамАЗ қызмет көрсету орталығы. Проблема в том, что барлық мәселе бұл адамдарға осының бәрін басынан бастап түсіндіре отырып жасауда. Біз өз деңгейімізді өзіміз жасап жатырмыз. Адамдар келет, өтініштерін білдіреді, ал біз оларды қабылдаймыз. Менің ойымша, бүгінгі сайысқа қатысушылардың барлығы да қандай да бір дайындықпен келген. Жасырмаймын, кемшіліктер де бар. Себебі маусымдық жарыстың біріншілігі енді ғана ашылып жатыр. Алдағы уақытта адамдар жұмыс кезінде бір қалыпқа түседі деп ойлаймын. Сайыс түрлі жарыстық кезеңдерден тұрады. Екілене соққан жел де сайысқа қатысушыларға кедергі бола алмады. Әйтсе де нақты түсу аумағы белгіленген зонаға дәл келгендер де келмегендер де бар. Тіпті бір парашютшінің жерге секіру кезінде қосымша парашютінің сақинасы шығып кетіп, негізгі парашют тек жерге түсер алдында ғана ашылды. Әйтсе де көпшіліктің үрейін ұшырған сайыскер жерге аман есен түсті. Парашютпен секіргендер арасында синхронды жүзуден спорт шебері Дарья Заплаткина да бар. Дарьяның бұл жарысқа 15-ші рет қатысуы. Экстрим. Экстремизм, сезім, эмоция. Аспан біздің өміріміз, біздің көкжексіз күніміз жоқ. Міне осылай егерде адам барлығын өз қолына аламын десе, онда табиғаттағы барлық төрт түрлі күшті егере алатыны сөзсіз. Что в воде, что в небе, на земле. Суда жүзіне, аспанда үстіне бәрібір. Ешқандай айырмашылық жоқ. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан жарыс өз мәресіне де жетті. Жекелей алғанда Балқаштан келген Иван Горбылев барлық сайыста қарсыластарынан оқ бойы озып алға шықты. Балқаштың барысынан кейінгі екінші орында Виктор Калабин алса, үшінші орын Олег Бенескиге бұйырды. Барлық 8 командалық топтың ішінен Балқаштық әскер әскери патриоттық клубы бірінші орынды иеленді. Жеңімпаздар енді қалалық және республикалық сайыстарға қатыспақ. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ғайын бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.